Йоу, бұл жерде iPhone 10. Мені батылға шақырған кім екенін түсініп тұрмын. ZTE Патворд телефоны, қалайсың? Мені батылға шақырып, ақмақтық жасадың. Өткен айда Nokia X2 ескі телефонды ұтып едім, сен де шықтың ба? Ескі телефон қойсайшы, болды, онда ең жаңаларға тиіскенің. Ішің ашып жатыр ма, ZTE? Құрметті, болды, бұл жерден кет, кетіп қалшы, ZTE. Демалып келіпсің Дубайға барып, енді больницаға түсірем. Демаласың тағы бір рет, үстіңнен күліп тастаймын енді. Мені жаратқан Стив Джобсты жамандама. Көп сөз, боқ сөз, давай, ZTE. Ой, жоқ, ZTE екенсің ғой. Ё-моё, iPhone, кеттің ғой құтырып. Маған енді бәрібір, күл, күл, үстімнен күле беретін. Наша жегесің ба, не? Өзіңе қарап алшы, болды, ескіресің ғой бір жылы. Айфондар көп, иә, білемін. Сенің артыңнан бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз жүгіріп жүр. Тура маймылдар сияқты, жоқ, горилла сияқтысыздар ғой. Сен телефон дейме? Жоқ, ей, алдамшы телефонсың. Бұзылып қала бересің, единица көп жейсің. Мегабайт көп болса да, тез таусылып қалады. Сенің программаларың көпке жетпейді. Алмаңдар, алмаңдар, бәрібір бақыт сыйламайды, түсініңдер. Кетсең, өзің кет батылдан. Бұл жарыста мен ғой жеңімпаз 100%. Бұл жерде Патворд телефоны ZTE.